Жапонияда қазақтар қауымдастығы құрылды. Үйімнің ашылу салтанаты Токиодағы Қазақстан елшілігінде өтті. Күншығыс елінде отандастарымыз көп емес. Олардың арасында Жапон жерінде білім алып, қызмет бабымен жүргендер де бар. Қазақ диаспорасының белсенділерімен тілшіміз Владислав Цой танысты. Жапонияда 191 Қазақстан азаматы мен 70-ке жуық қандасымыз тұрады. 126 миллионнан астам халқы бар елде әр отандасымыз өзіндік жетістікке жеткен. Мысалы, солтүстік Қазақстан облысы Тайынша қаласынан келген Антон Голуб, Қазақстан, Ресей және Өзбекстанда өткен жапон тілі байқауларының жеңімпазы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін және Токио университетінде магистратураны бітіргеннен кейін ол жапондық компаниялардың біріне жұмысқа орналасқан. Қазір 2 жыл бойы жапондық компанияда жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі қауымдастықтың құрылғанына өте қуаныштымын. Шетелде жүргенде отандастарыммен байланыста болғым келеді. Ал мына 200 қорғаныш костюмі мен 5000-нан астам бетперде салынған гуманитарлық көмекті Қазақстанға Әбдібек Қалибек жіберді. Қытайдың Шыңжаң ұйғыр автономиясының тумасы 19 жылдан бері Токиода тұрады. Мұнда ол сабақ береді, балалар хирургі болып жұмыс істейді, әрі туристік фирма басшысы. Енді Әбдібек Жапон-Қазақстан қауымдастығын басқармақ. Қазақстанның 30 жылдық тәуелсіздігіне байланысты Жапониядағы отандастар, қандастар барлығымыз бүгін бірігіп қауымдастық құрып отырмыз. Бұл қауымдастықтың құрудағы мақсатымыз жылына 4-5 рет жинал, өзара қиыншылықтарымызды, өзара пікір информация алмастырып, жұмыс жасауды жоспарлап отырмыз. Қауымдастықтың жұмысы Жапониядағы отандастарымыздың кездесулерін ұйымдастырып тұрумен ғана шектелмейді. Үйін басшысы отандастар қорымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Шетелде тұрып жатқан қандастарымыз өз бизнестерін Қазақстанда жүргізетін деп осы жақта көмек керек деп жатса, бізге хабарлассаңыздар, мысалы осы жұмыс аясында бұны да іске асыруға болады. Немесе біздің осы отандық кәсіпкерлеріміз сіздермен бизнес жасаймыз десе, сіздермен де тіл табыстырып, арғы ынтымақтастарымызды қолдауға дайынбыз. Отандастарымыз бен қандастарымыз қайда жүрсе де бірін бірі іздеп, отанмен байланысты үзбейді. Олардың ұйымдасып, бас қосып жатқаны елшіліктің толық қолдауын табады. Қауымдастықтың жұмысы Қазақстан мен Жапония арасында да мәдени байланыстардың нығаюына алып келеді деп сенемін. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Жапония.